Қазақстандық дәрігерлерге көмекке қытайлық әріптестері келді. Кеше кешкісін елордаға арнайы бортпен жеткізілген қытайлық дәрігерлермен бірге келіп қонған екінші ұшақпен гуманитарлық көмек те жеткізілді. 5,5 тонналық қайырымдылық жүгімен бетперделер, тепловизорлар, арнайы көзәйнектер және дәстүрлі қытай дәрі-дәрмектері әкелінді. Қытайдың Шыңжаң ұйғыр автономиясынан келген 10 дәрігер еліміздің үш қаласында 15 күн бойы тәжірибесімен бөлісіп көмек қолын созбақ. Айта кетейік, қытайлық дәрігерлердің көмегіне жүгіну екі ел басшылары арасындағы уағдаластықтың негізінде жүзеге асып отыр. Рамка данной программы планируется. Біздің елге келген қытайлық дәрігерлермен арнайы бағдарлама бойынша жұмыс істейміз. Бағдарлама аясында олар үш қалаға барады. Нұрсұлтан, Алматы және Қарағанды қалаларына барып, тәжірибесімен бөліседі. Қазір бізде ауыр халде жатқан науқастар бар. Бірқатары жасанды өкпе желдеткішіне қосылған. Сондықтан бізде талқылайтын мәселе көп. Тәжірибе алмасамыз. Елге жеткен қытайлық 10 дәрігердің бәрі жетекші мамандар, пульмонолог, реаниматолог және эпидемиологтар. Бұлар Шыңжаңда коронавируспен бетпе-бет күрескен дәрігерлер. Еске сала кетейік, Қазақстанда бүгінгі күні 120 медициналық қызметкер қауіпті індет жұқтырды. Оның 67-сі науқастармен қарым-қатынаста жұқтырған. Қытайлық дәрігерлердің айтуынша, бұл орайда дәрігерлерді қорғау шараларын күшейту қажет. Қытайда 3387 медициналық қызметкер қауіпті індетті жұқтырды. Вирустың ошағы болған Ухань қаласында бас кезінде дәрігерлер көп ауырды. Біз бірден дәрігерлерді қорғау шараларын мықтадық. Оларды қажетті қорғану киімдерімен оларға керек барлық мүмкіндікті жасадық. Тек осыдан кейін дәрігерлердің вирус жұқтыруы азайды. Онлайн брифингте мәлім болғандай, қытайлық дәрігерлер елге келген бетте медициналық тексеруден өткен. Қытай дәрігерлері әзірге елордада карантин шаралары сақталғанын, адамдардың бәрі бірдей бетперде киіп жүргенін көріп, сақтану жұмыстары жүріп жатқанын аңғардық дейді. Әзірге Қытай елінің медицина қызметкерлері елорда ауруханаларында болмапты. Өздерінің тәжірибесін тегін бөлісуге дайын екен, олар жайлы қонақ үйге орналасқан. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы елордадан.